Сәлем қыздар, бүгін сіздермен осындай стакандағы трайфл дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен бізге любой кондитерский магазиндегі осындай стаканчиктерді сатып алсаңыз жеткілікті. Мерекелік дастарханыңыздың көркін ашатыны сөзсіз. Лайк басып, подписка жасауды ұмытпаймыз. Бізге ең алдымен 6 штук жұмыртқаны бір ыдысқа бөліп аламыз да үстіне шекерді салып, жақсылап ақ көпіршік болғанша миксерлейміз. Миксерлеп болғаннан кейін осындай шоколад пен сарымайды жақсылап араластырып микроволновкаға салып қызартамыз. Қызғаннан кейін кішкене суытып, жаңа қоспамызға салып миксерлейміз. Миксерлегеннен кейін оны разрыхлитель какао араласқан қоспаны осы тестаға салып бір тегіс қылып араластырамыз. Сосын пергаментке жақсылап бір тегіс қылып жайып шығыңыз. Жайып шыққаннан кейін 200 градуста 15-20 минут пісіріп аласыз. Пісіріп болғаннан кейін дәл осы видеодағындай майдалап үгітесіз. Коржикті майдалап болғаннан кейін енді крем дайындауға кірісеміз. Маскарпоне, креметте, сахарный пудра, сливки 4-еуін жақсылап бірінші жай скорс, сосын қатты скорспен жақсылап араластырып, бір масса крем шығарасыздар. Крем шығарғаннан кейін дәл осылай кондитерский мешокқа салып, жаңағы стаканчикке бірінші коржик, крем, коржик, крем солай жазып ең бетіне крем жағып шығасыздар обязательно. Сосын өз қалауларыңыз бойынша бетіне ганаш Қазақстан шоколады 100 грамм, 80 грамм сливки араластырып ганаш құйсаңыз да болады, немесе мен сияқты жай ғана какаоны сеуіп қойсаңыздар да болады. Оформлениесі өзіңіздің идеяңызға байланысты болады. Қыздар, дәл осы тестамен вупипай тортын, трайфлды және де пирожныларын жасай берсеңіздер болады. Барлығына бір теста, бір крем кетеді. Міне көріп отырғаныңыздай керемет стаканчиктегі трайфлдар шықты. Дәл осыны домалақ, осындай формаларда істей берсеңіздер болады.